Қарағанды облысына премьер-министр Олжас Бектенов алғашқы жұмыс сапарымен келді. Үкіметтің су жаңа басшысы Қармет компаниясымен өңір дамуына елеулі үлес қосып отырған еркін экономикалық аймағының жұмысымен танысты. Үкімет басшысы алдымен Қарағандыдағы патрон шығаратын зауытта болды. Қорған саласына сұранысқа ие кәсіпорын жылына түрлі калибрдегі 30 миллион оқ-дәрі шығаруға бағытталған. Жалпы еркін экономикалық аймаққа қатысты 21 кәсіпорында 1000-ға тарта адам жұмыс істейді. Оларға осы күнге дейін 173 миллиард теңге инвестиция тартылған. Сарандағы автобус зауыты осыған дейін қосалқы бөлшектерді жинаумен ғана айналысса, енді қаңқасынан бастап осы жерде жасап жатыр. Премьер-министр Саранда жұмысын енді бастаған шина жасау зауытына да кірді. Аталған мекеме жылына 3,5 миллион шина шығарып, елдегі сұранысты жабумен қатар экспорттауға да дайын екен. Металлургиялық комбинатта үкімет басшысы еңбек ұжыммен кездесіп, Қармет компаниясының аяқ алысы үкіметтің жіті назарында болатынын жеткізді. Айлық мәселесі, қауіпсіздік мәселесі, оның бәрі біздің бақылауымызда болады. Жаңа инвестор тиісті шаралар белсенді қабылдайды, тиісті уәде берді, сондықтан біз бәрін бақылаймыз. Мына жас кадрларды даярлау ол өте үлкен күрделі мәселе. Оны да қазір қарастырамыз. Мына жерде техникум, басқа оқу орындар керек. Оның бәрін қамтамасыз етеміз. Үкімет тарапынан кез келген көмек болады.